Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың біздің еліміздің даму жолында алатын орны ерекше. Біздің көшбасшымыздың ерен еңбегінің арқасында Қазақстан қысқа мерзімде бейбітшілік пен тұрақтылықты ұран еткен, экономикалық өсу мен халықтың әл-ауқатын арттыруды көздеген, әлемдік деңгейде өзіндік ойып алар орны бар мемлекетке айналды. Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев әрдайым жастар мәселесі. Оларға қолдау көрсету үшін бағдарламалар қабылдауға өз ықпалын тигізіп отырды. Оның бастамасы бойынша 2019 жыл жастар жылы болып жарияланды. Еліміздің көркейіп дамуына серпін болған игі бастамалар мен жастарға деген шынайы сенімі үшін Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа Қостанай педагогикалық колледжінің барлық студенттері атынан өз алғысымызды білдіреміз.